Арнамызға жаңадан қосылған қымбатты көрермендерге таң қайырлы болсын деп тілейміз. Эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпарат сазды бағдарламасы. Біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныса өтейік. Қанат Бердіғалиев мырза, осы жас жеткіншектердің ата-анасы. Одан кейін Қуаныш Дамир Ерланұлы, облыстық балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің оқушысы. Орын Абылай Қанатұлы және Жұбатқан Жәнібек Бақытбекұлы. Ал қош келдіңіздер, қайырлы таң. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Спортшылардың таңы қалай басталады негізі? Таңдарыңыз қалай басталады? Таңертең тұрып, бірінші мектепке барамыз, мектептен қайтып, күндегідей тренировкаға барамыз, жаттығамыз, одан кейін күндегідей өтеді күндеріміз. Енді бүгін біздің студиямызға өте бір қуанышты жаңалықпен келген екенсіздер, иә? Біз қымбатты көрермен, дәл жаңа ғана біздің әріптесіміз Айжан Ерланқызы жас футболшылардың жетістігіне куә болып, олардың қуанышты жаңалығын бейнесюжет арқылы жеткізген еді. Ал дәл сол қуанышты жаңалықты бүгін біз студиямызда тағы бір мәрте өздеріңізге көрсетіп ұсынбақпыз. Ең алдымен құттықтаймын. Жеңістеріңізбен деп айтсам болады, иә? Бұл енді біздің студиямызға өздеріңіздің жетістіктеріңізбен келіп отырсыздар. Бөліссеңіздер, қалай өтті, ерекшелігі неде болды жарыстың? Жарыс өте тартылысты болды, командалардың бәрі мықты болды. Біз өзіміздің тәжірибеміз көп болғандықтан чемпионатты жеңіп алдық. Қазіргі таңда енді футболдың біздің өңіріміздегі маңыздылығына тоқталып өтсеңдер, өздеріңді спорт мектебінің оқушылары болғаннан кейін, әрине, сендердің ең бірінші бағыттарың білім болса, екінші бағыттарың ол әрине спорт. Бұл бұған дейінгі жетістікпен дәл осы жетістіктің бір-бірінің енді артықшылықтары, айырмашылықтарына тоқталсаңдар. Яқсы, мен енді кішкене атамар ретінде айтып кетейін. Бұл жарыс осы барлық облыстарымыздың және Астана, Алматы, Шымкент қалалар арасындағы осы 2010 жылғы жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты болған. Содан енді жеңімпаз болды. Бұл енді бір жылда келген нәтиже емес. Олар оның алдындағы жылы үшінші орын алды, екінші орын алды. Енді биыл міне Алла бұйыртып чемпион атанды. Енді жаңа айтқандай екі баламызды Қазақстанның ұлттық құрамасына шақырып жатыр. Осы 15 жас аралығында балаларды турнирдің үздік қорғаушысы болды жаңа менің балам. Үздік шабуылшы да осы командадан шықты, Кенжин Алинар деген. Сондықтан нәтижелері өте, осы чемпионат нәтижелері өте жетісті болды. Негізі енді бала бәйгеде шапқан кезде ең бірінші тақымын қысып қолдау білдіретін ол әрине ата-анасы. Әсіресе енді спорт мектебінің жігіттері болғаннан кейін әрине әкелерінің сенімі күштірек болады ғой осы тұста, иә? Өзіңіз енді балаңыз осындай бір жоғары деңгейдегі жарыста өнер көрсетіп жатқан кезде сіздің іштегі сезіміңіз қандай болды? Енді біздер барлық матчын тікелей эфирден, инстаграмдан қарап отырдық. Әрине, оңай емес, мысалға мамасы қарамай басқа жаққа кетіп қалып жүрді. Енді біз қарадық. Әрине, оңай емес. Бұларға енді полиода жүгіріп жүрген оңайлау шығар біздің үйде тұрып қарағанымыздан. Жұмыста да қарауға шамалы енді уақыт болмайды. Сонда да енді тиіп қашып қарап, жанымыз ашып. Особенно жаңағы пенальти тебетін кезде, бұл жартылай финалды Астанамен ойнағанда пенальти тебескен болатын. Кәдімгідей енді жүрек қағысы мықты болды енді. Қанат мырза, енді өзіңізді сұрайын. Бізді қазақта доп ойнаған тозар деп жатады ғой. Көп үйірмелері бар қазіргі таңда. Көбісі енді балаларын футболға беруден гөрі жаңағыдай домбыраға, басқа да аспаптарға беріп жатады. Енді футболға беруге қалай ой қайдан келді? Әлде бала өзі бірінші таңдады ма? Иә, өзінен сұрап көрейік бірінші. Футболға деген қызығушылық қайдан келді? Мен әкем отыр. Ол бала кезінен мен жақты футболмен айналысқан, сол әкемнен қызығушылық артты.
қазіргі таңда енді жасөспірім болғаннан кейін өте бір әртүрлі дүниеге қызығатын шақ қой, әсіресе спорт түрі де көп болғаннан кейін кейбір енді жаттықтырушылар өкпелеп те жатады, кейбір балалар өзінің үйірмесін ауыстырады деген сынды. Негізінен осы бір спортты таңдауға, спортпен жүйелі түрде шұғылдануға сіз қандай ақыл кеңесіңізді білдіресіз? Енді мен өзім балам туралы айтайын, бұл 2 жасынан бастап енді стадионға менен бірге барды, центральный стадионға. Футбол қарап жүрді. 5 жасынан бастап мектепке бердім, футбол мектебіне, жаңағы курстарына. Содан бері енді 6 жаста осы мектепке барды, спорт мектебіне. Қазір менен 8 жыл бойы сол мектептен шығып нәтижесі болды. Енді мен айтатыным, басқа да спортқа беріп көрдім. Әдейі көрейінші қайсына қызығушылық артады екен деп. Тенниске де қатысты, жүзуге де қатысты, бірақ менің айтатыным енді ата-аналарға, балаға еркіндік беру керек. Өзі 5-6-ауына қатыса берсін, бірақ өзі біреуін ақыр соңында таңдап шығады. Мысалға менің досымның баласы футболды таңдаған жоқ, ол жүзуді таңдады. Сол сияқты еркіндік беру керек деп ойлаймын балаларға. Қатыстырып көре беру керек, бірақ бәріне де. Бәріне де бір-бір қатыстырып көру керек. Ары қарай өзі баланың өзі таңдайды, өзі белгілі болады қайсына қызығушылық артатын. Баланың мүмкіндігін шектемеу керек деп санайсыз ғой? Иә, жаңағыдай кейбір ата-аналар болады ғой. Менің балам не болса да ағылшынды үйрену керек, не болса да футболист болу керек деген. Олай болмау керек деп ойлаймын менің ойым. Нақты өзінің өзі шығады. Біреу мысалға сабаққа жақсы қызығушылық болады, жаңағыдай білімге деген. Ол алғанда шектеуге болмайды, оны заставить етіп спортқа апарудың қажеті жоқ. Иә, біздің енді спортшы жігіттер сәл қысылып қобалжып отырған сияқты, мен бұларды сөйлетудің амалын білемін. Жігіттер енді Чемпиондар лигасында кім жеңеді деп ойлайсыңдар енді? Осыны айта жүрсеңдер, айта өтсеңіздер. Реал Мадрид. Сұрау болу керек сияқты бұларды. Негізінен спортшылардың енді мінезінде бар қасиет қой, олар енді қанша жерден спорттан шебер болғанмен де сөзге келген кезде кішкене қобалжып жатады. Сол үшін бүгінгі енді спортшыларымызды түсінеміз. Алдағы уақыттағы енді жаттығу барысы қалай жүргізіледі, жалпы құрамада қанша спортшы бар, сол жөнінде толығырақ таныстырып өтсеңдер. Біздің командамыздың құрамасында 20 шақты адам бар. Біз дейтін осы чемпионатты жеңгеннен кейін бізде осы жазда, осы маусымда тағы бір чемпионат болады Алматы қаласында, Қаскелен ауданында. Сол чемпионатқа қазір біз дайындалып жатырмыз, бар күшімізді салып жатырмыз. Және осы сол чемпионаттарда жеңеміз деп тілеп жатырмыз бірге. Сендердің осы бір футбол спортына келудегі оқиғаларың қандай негізінен? Алдағы уақытта басқа спорт түрін таңдап кету мүмкіндігі, ықтималдылығы жоғары емес пе? Футбол есімен қызық сендерге? Жас кезімде осы өте ұнады. Тартысты ойын болған соң. Өте қызық ойын болды соңынан. Ал қазіргі таңда біздің республикалық деңгейде өтіп жатқан футбол ойындарын қарап жүресіңдер ме өзіңдер? Назарда ұстайсыңдар бастысы. Өте керемет. Армандарың, болашақтарың барлығы осы футболмен байланысты ғой, иә? Әрине. Бұйырса жаңа Қазақстан құрама командасына шақырту алды деп жатыр. Жәнібек сен ғой, иә? Жәнібек, сосын Дамир алды, иә? Бәрекелді, құтты болсын. Енді ұлттық құрамада да өздеріңді көрсетуге тілектеспіз. Ұлттық құрама деген ол енді тағы да бір үлкен бір баспалдақ. Одан кейін енді Еуропа күтіп тұр дейсіздер ғой, бұйырса, иә? Өте керемет. Расында да енді Қанат мырза өте бір орында айтып өтті. Қазіргі таңдағы балаларға еркіндік берудің арқасында олардың мүмкіндігін шектемей, дәл осындай тек қана жетістіктеріне қолдау білдірсе, әрбір бала бір жерді болмасын тесіп шығары сөзсіз. Сондықтан да әрине бүгінгі спортшыларымыздың енді жетістігін тыңдап қана қоймай, дәл осындай мынандай бір жетістіктерге куә болып отырғанымызға өте қатты қуаныштымыз. Сіздерге көп-көп рахмет айтам. Осы ретте енді әрине бірінші ата-ананың еңбегі осы балаларды осы спортқа келген. Екіншіден енді барлық жаттықтырушыларына осы эфирді пайдаланып рахмет айтып кетеміз. Себебі ол кісілер енді
Мысалға, аптада 7 күн болатын болса, соның 5 күнінде жаттығат, 2 күнінде де демалмайды ол кісілер. Осы балалармен әр команданың тауып, жолдастық кезесі өткізіп, былайша айтқанда балаларда демалыс жоқ. Балалар демалмас деген жаттықтырушылар да демалмайды. Сондай үлкен еңбектің арқасы, сондықтан жаттықтырушылар енді бас жаттықтырушы Самат Нұрмович бар, Антон Шурегин және Жарқынбек ағайларына ата-аналар атынан, балалар атынан үлкен рахметімізді айтамыз және осы спорт мектебінің басшылығына барлығына да алғысымызды білдіреміз. Расында да сіздердің жұмыстарыңыздың енді жүйелі жаттығудың қызу түрде жүргізіліп жатқанын білеміз. Сондықтан да сәттілік тілейміз, сәттілік серіктеріңіз болсын дегім келеді.